Дамыған елдермен тереземіз тең болу үшін барлық салада заманауи талаптарға сай болуға тиіспіз. Осы мақсатпен Қазақстан Республикасы Президент жанындағы Мемлекеттік басқару академиясы жобаларды басқару жөніндегі нұсқаулық пен Принц 2 халықаралық стандарттары бойынша сертификаттауды өткізді. Аталған құжаттар стратегиялық жоспарлауды іске асыруға көмектеседі. Осылайша, жобалық менеджмент бүгінде кез келген ұйымда, оның ішінде мемлекеттік секторда басқарудың қажетті компоненті болып отыр. Енді сертификаттау мемлекеттік қызметшілер үшін ай сайын жүргізіледі. Британдық жобалық басқару сертификациясы бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Қазіргі таңда оқу бітті, 5 күндік оқу. Жобалық басқаруды енгізу жетекшілік ететін қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі салаларындағы өндіріс көлемін 14%-ға және де экспорт көлемін 2 есе ұлғайтуға мүмкіндік берді. Астана маңында атақты бүркітші